Наурыз. Бұл елдің қыстан аман шығып, жаңа жылды қарсы алатын мерекесі ғана емес, жастардың көкірегіндегі махаббат атты ұлы сезімнің бір жаратын шағы. Ертеде Наурыздың 21-нен 22-сіне қараған түні қыз жігіттер түні бойы ұйықтамай бастаңғы жасап, атқан таңды думандатып қарсы алатын болған. Бұл кезде бір-біріне көңіл ауған қос ғашыққа сезімдерін білдіріп, қыздың жігітке ұйқашар дәмін дайындайтын, жігіттің селт еткізер сыйлығын ұсынатын мүмкіндігі туады. Арулар ұйқашарға ең дәмді деген тағамдарын жасап, ұйқыңдаш деген ниетпен жігітке ұсынады. Ал ерлер қарымтасына айна, тарақ, сырға, білезік сықылды сый сияпаттарын беріп, жауап қатқан. Мұның астарында жастардың риясыз сезімі мен пәк махаббаты жатыр. Бұл кәдені ақын Ғабиден Қожахмет өлеңмен былайша өрнектеген. Оянғандай жақсылық, сенім, үміт. Қарсалама Наурызын елі күліп, сыйластығын білдіріп сұлуларға, селт еткізер жасасын сері жігіт. Ғашықтарға бөгет жоқ жану барда, жетелесін арманы арудалға, сергек болсын серінің сезімі деп, ұйқашар дәм ұсынсын аруларда. Дәстүрдің осы бір керемет түрі селт еткен жас жүректердің жарасым тауып, болашақта отбасы құруға жасаған алғашқы қадамы саналады. Наурыз ғашықтардың бір-біріне деген сүйіспеншілігін білдіретін. Жүректердің лүпілін сездіретін. Ерекше мейрам.